жалпы онлайн бизнес, сетевой дегеніміз не деп жатырмын ғой, тағы бір артықшылығын айтайын. Бұл біздің өзімізге пайдалы затты тиімді жолмен алу деген нәрсе. Мысалы, қараңыздар, киім жуатыныңыз, терезе жуатыныңыз, немесе туалет ваннаңызды жуатыныңыз барлығын өзіңізге пайдалы зат, күнделікті сіз қолданып жатқан. Яғни так сіз қаласаңыз да қаламасаңыз да әрбір адамға күнделікті керек заттар. Но сіз оны қайдан алып жатсыз? Көшедегі магазиннен алып жатсыз. Бірақ көшедегі магазин сізге үстіне екі есе қосып сатса сатады, но сізге не арзан бермейді, немесе сіз осыны алдыңыз екен деп сізге скидка жасамайды, или осыдан сізге қайтып ақша төлемейді. Келісесіздер ғой? Одан бөлек, мысалы, бет күтіміне арналған заттарыңыз болсын, немесе өзіңіздің денсаулығыңызға, ата-анаңыздың денсаулығына қажетті дәрі-дәрмектеріңіз болсын. Көшедегі аптекадан алып жатырсыздар ғой. Бірақ олар сіздерге не скидка жасамайды, не сіздерге жаңағыдай бонустар төлемейді. Ал сетевой деген сөз, бұл деген өзіңізге қажетті затты тиімді жолмен алып, қайтадан өзіңізге табыс түсіріп отыру деген сөз. Көрдіңіздер ма? Міне, именно біздің компания сол бағытқа арналған. Енді жалпы білесіздер, қазір не көп, компания көп. Бірақ компаниялардың барлығымен салыстыра келе, осы 6 жыл мен жұмыс жасап жатырмын. 2 ғана компанияда жұмыс жасадым, бірақ мен бүкіл компанияны прям 10 саусаққа жатап алдым деп айтсам болады. Өйткені шүкір, медициналық білімім де мықты, одан бөлек математикалық білімім де мықты. Vertex, Marine Health, Solwell, SAT, немесе қазір ашып жатқан мысалы Huaji, барлық компаниялармен салыстырып шықсаңыз, сіз өзіңіз жұмыс жасасаңыз ғана, сіз өзіңіз кірісіп істесеңіз ғана сіз айлық ала аласыз ол жақтан. Сіз өзіңізге клиент тапсаңыз ғана сізге ақша түседі. Атак сізге басқа біреудің әкеліп отырған клиентінен или басқа біреудің әкеліп отырған жаңағыдай адамнан сізге ешқандай ақша түспейді. Ал именно менің жасап отырған қазіргі компаниям, менің құрып отырған системамда сіз өзіңіз адам тапсаңыз да, сіз өзіңіз адам таппасаңыз да, сіз өзіңіз клиент тапсаңыз да, таппасаңыз да, бар болғаны көшеден алып жүрген затыңызды осы жақтан алып отырсаңыз, бір-ақ рет еще сізге табыс түсіп отырады болады. При этом жай ғана 5-10 теңге табыс емес, сіздер даже путевка, автобонус, даже квартирный бонустарға жете алатын боласыздар.